1921 жылы қоғам қайраткері, заң ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Салық Зиманов дүниеге келді. Бүгін бүкіл әлемдік киттерді қорғау күні. 1986 жылы Халықаралық кит аулау комиссиясы дүние жүзінде кит аулау өнеркәсібі мен кит етін сатуға тыйым салған. Бір мың 1473 жылы Польшалық ғалым, астроном, математик, физик Николай Коперник дүниеге келді. Ол гелиоцентрлік жүйені енгізіп, алғашқы ғылыми төңкерістің негізін салды. 1964 жылы Францияда «Шербург қолшатырлары» фильмі жарыққа шықты. Мелодрамада Мишель Легранның әсем әуендері қолданылған. Бұл туындының арқасында басты рөлді сомдаған Катрин Денёвтың жұлдызы жанып, көрерменнің көз айымын айналды. 1930 жылы жазушы, журналист, Қазақстан Республикасы мәдениетіне еңбек сіңірген қайраткер Сапар Байжанов дүниеге келді.